жоғары медициналық колледж зон М9 білім алушылар оқуға құштар аясында біздің тақырыбымыз кітаптар жұлдыз жауған ютубтан немесе дәстүрлі кітап көрмесі. Тезірек Соқпақбаевқа 100 жыл. 1924 жылы 15 қазанда Алматы облысының Нарынқол ауылында туған. Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтын кейіннен Мәскеуде жоғары әдеби курсты бітірген. Біраз жыл ауыл мектебінде бала оқыған. Қазақ әдебиеті газетінде Балдырған журналында Шәкен Аймауыт атындағы Қазақ фильм кино студиясында істеген. Қазақстан жазушылары одағында балалар әдебиеті жөнінде әдеби кеңесші болған. Шығармашылық жолын өлеңмен бастап 1950 жылы Бұлақ атты жыр жинағын шығарған. Бердібек Соқпақбаевтың Өлгендер қайтып келмейді, Бақыт жолы, Балық шаққа саяхат, Менің атым Қожа шығармалары жарық көрген. Бердібек Соқпақбаев, Менің атым Қожа кітабы. Бұл кітапта Қожа жайлы жазылған, және де ол өте бұзық бала болған. Қожа болашақты тәртіпті және үлгілі бала болуды мақсат қылады. 1957 жылы жарық көрген, және де бұл 1963 жылы Қазақ фильм киностудиясы фильм қылып шығарған болатын, халықаралық фестивалінде арнайы сыйлыққа ие болды. Бердібек Соқпақбаевтың өз өмір сүрген кезеңіндегі келбеті мен боямасы жазушы суреттеген қаламгер. Ашаршылық пен жетімдіктің зардабын тартқан қаламгер Балалық шаққа саяхат деген кітабын жазып шығарған болатын. Бұл кітапта өзі 8 жасына жетім қалған, қасында кішкентай інісімен бірге сол інісін қарау үшін көптеген ауыр жұмыстарға шегілгені жайлы айтылған. Ұрындар, соғымда тіпті етін ниетті кесіп алыңдар, бірақ та әрдайым осы жетім деген сөзді айтпаңдар деп ескертіп кеткен. Бердібек Соқпақбаевтың аталмыш еңбектерінің бірі Өлгендер қайтып келмейді. Автор бұл кітапты 3 бөлікке бөлген. Бірінші дәптер, екінші дәптер, үшінші дәптер. Әр бөлікте әртүрлі шығармалармен бейнелеген. Бірінші бөлімде біз ең басты қаһарманымыз Еркінмен танысамыз. Ал екінші бөлімде біз Еркінді майдан шебіне алып кететін болады. Алайда Еркіннің денсаулығы жарамағандықтан Еркінді майдан шебіне алып кете алмайды. Үшінші бөлімінде Еркін өзінің жазушылық қызметтерін бастайды.